Саясаткер Алтынбек Сәрсенбайұлын өлтіруге бұйрық берді деген айыппен 20 жылға сотталып, биылғы жылдың басында жазасы 13 жыл болып жеңілдетілген Ержан Өтембаев мерзімінен бұрын Абақтыдан босатылды. Парламент сенаты аппаратының бұрынғы жетекшісі кесілген жазасының 8 жылын ғана өтеген болатын. Елді елеңдеткен шулы істі бүгін Астана қаласының қылмыстық істер бойынша мамандандырылған ауданаралық соты қайта қараған еді. Сот процесіне қатысқан әріптесім Бақыт Нұралыбай жалғастырсын. Алтынбек Сәрсенбайұлының өліміне кінәлі делінген Ержан Өтембаевқа ең алғаш кесілген жаза 20 жыл болатын. Алайда былтыр жылдың соңында бас прокуратура өкілдері саясаткер мен оның екі көмекшісін өлтіруге тапсырыс берген басқа адамдар екен жариялаған еді. Прокуратура дәйектеріне сенсек, Сәрсенбайұлына қастандық жасаған Рахат Әлиев пен ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы төрағасы Әлнұр Мұсаев екен. Осы мәлімдемеден кейін Өтембаевтың ісі қайта қаралып, жаза мерзімі 20 жылдан 13 жылға қысқартылған болатын. Артынша Өтембаев түбегейлі босату сұраған еді. Бүгінгі отырыста Skype арқылы байланысқа шыққан ол бұл өтінішін қайталады. Я ходатайствую об условном досрочном освобождении в соответствии с законодательством Республики Казахстан. Түзету мекемесінің өкілі Өтембаевқа оң мінездеме берді. Айтуынша жазасын өтеуші 16 мақтау қағазын алып, тек жақсы жағынан көзге түскен. Оның үстіне осы көктемде сенат аппаратының бұрынғы жетекшісінің жұбайы қайтыс болыпты. Осы айтылғандар түрткі болса керек, Сәрсенбайұлының туыстары мерзімінен бұрын босатуға қарсы болғанымен судья қысқа қайырды. Жоғарыда айтылған дәйектерге сүйене отырып, сот Өтембаевтың шарт түрде мерзімінен бұрын босату туралы өтінішін қанағаттандырды. Қалған 4 жыл, 2 ай жазасын өтемей, босатылсын. Бұл шешімді Өтембаев пен қорғаушылары қуанып қабыл алып жатқанда, керісінше жәбірленуші тарап наразылықтарын жасырмады. Марқұм саясаткердің ағасы Рысбек Сәрсенбай Өтембаевтың інісін өлтіргендерге тікелей байланысты екеніне сенімді. Әлиев пен Мұсаевтың жұмысқа әрекетінің құрбаны деген ақтауларды да қисынсыз деп отыр. Өйткені әуелі баста Алтынбек Сәрсенбайұлын өлтіруге тапсырыс бердім деп мойнына алмауы керек еді дейді. Шындығын айтса, қандай жағдайда жазды, не үшін жаздырды, кім жаздырды. Және ол іске өзінің қатысы жоқтығын дәлелдеп айтса, соған оның азаматтығы батылдығы жетсе, ол 8 жыл бойы түрмеде отырмас еді, ол баяғыда шығар еді. Ол соны айталған жоқ. Соған қарап не түйге болады? Демек, оны қылмысқа үлкен жоғары қызметтегі біреулер жұмсады, содан кейін қазір мінекей құтқарып алып отыр. Талаптары ескерусіз қалған Алтынбек Сәрсенбайұлының туыстары бауырларының қанын мойнына жүктеген нағыз қылмыскерді тауып, жазалауды сұрайды. Істің мұнымен жабылмағанына да сенімді. Олар бүгін қамаудан босаған шенеунік қайтадан мемлекеттік қызметке орала ма деген күдіктерін жасырмады. Бақтыгүл Әлібай, Шыңғыс Сүлейменов, Информбюро, Астана.